Мен Кеңес Қалымбек Қалымжан, Арал индустриалды техникалық колледжінің құрылыс шебер мамандығының 3-ші курс студентімін. Айназаров Өтемұрат, Ұлы Отан соғысының ардагері. 1924 жылы Арал ауданы Сазды ауылдық округінде туған. Соғысқа өз еркімен аттанып, 1942 жылы Калинин қаласы түбіндегі шайқасқа және Белоруссия, Балтық жағалау елдерін азат етуге қатысып, соғысты 1946 жылы Шығыс Пруссияда аяқтаған. Соғыста көрсеткен ерлігі үшін Ұлы Отан соғысы орденімен көптеген мерекелік медалдармен марапатталған. Оның әкесі қоныс малды шаруа болыпты. Бірақ Өтемұрат ата 10-шы сыныпты бітіре алмапты. 1941 жылы оқуды тастап, паровоз депосына жұмысқа кіруге мәжбүр болған. Ағайынды 2 жігіт еді. Інісі Жалмұрат әлі жас болса, әкесі 60